Түркістанда еркін күрестен жасөспірімдер арасында Қазақстан чемпионаты аяқталды. Еліміздің барлық аймағынан жиналған жеткіншектер 10 салмақ дәрежесі бойынша сынға түсіп, жеңімпаздарды анықтады. Ең жеңіл салмақта астаналық Ораз Марғұлан бірінші орын алса, 35 келіде қарағандылық Алтынбек Бағдаулет жеңіске жетті. Ал 38 келіде өз шеберлігін паш еткен түркістандық Айтуған Асыл жеңіс тұғырының ең биік сатысына көтерілді. Сол секілді Алмас Жұмабеков пен Ержан Досым да өз салмақтарында топ жарды. Ал 66 келіде тағы бір түркістандық Әбуғапар Әбдіқадыр ел чемпионы атанды. Осында топ жарып көзге түскендерден енді ұлттық құрама сапы жасақталатын болады.